Құрамында сынабы бар пайдаланылған энергия үнемдеуш шамдар, термометрлер мен басқа құралдарды кәдеге жаратуға өткізіңіздер. Бүгін осындай ұранмен Елорда көшелеріне жергілікті әкімдік қызметкерлері Біріккен ұлттар ұйымының дамыту бағдарламасы жобасының мамандары бір топ еріктілер шықты. Олар халыққа осы заманғы электр шамдарының үнемділігімен қоса құрамында зиянды сынап болғандықтан оны арнайы контейнерлерге салуды насихаттады. Жоба қызметкерлерімен бірге әріптесім Индира Жылқайдарова шараға қатысып қайтты. Осыдан бірер ай бұрын энергияны үнемдейтін, әрі ұзақ уақыт күйіп кетпей шыдас беретін шамдар жарнамаланып, халыққа ұсынылып еді. Енді міне оның пайдаланылған даналарын далаға тастамай, арнайы контейнерге жиу қажеттігі насихатталуда. Бір топ еріктілер мен әкімдік қызметкерлері көпқабатты үйлердің ауласына, подъездіне кіріп, пошталарына мынадай парақшалар таратып жүр. Онда құрамында сынабы бар шамдарды сындырмай, кәдімгі қоқыс жәшігіне емес, қызғылт сары құлыптаулы контейнерге салу ережесі жазылған. Пилотный проект реализовывается. Серпінді жоба бюджет қаржысынан жүзеге асып отыр. Қазынадан бөлінген қаражат суммасы 21 миллион теңгенің құрайды. Бұл тек Астананың ғана қажетті контейнерлермен қамтуға жұмсалмақ. Өнім отандық. Қарағанды қаласында шығарылады. Астанада мынадай 70 шақты контейнер орнатылған, әзірге тек сол жағалауда ғана. Жыл соңына дейін қаланың қалған бөлігіне де орнатылмақ. Люминесцентті шамдармен құрамында сынап бар термометрлерді арнайы қызмет көрсетуші компания келіп жинайды екен. Контейнердегі сөрелер шамдардың көлеміне қарай шақталған. Контейнерлер құлыптаулы, себебі сынабы бар шамдармен абай болған жөн. Егер лампалар мен аккумуляторлар бүлінсе, онда ауаға тарап қатер төндіреді. Мамандардың айтуынша, бөлмені жарықтандыруға арналған люминесценттік шамның құрамында 2-5 миллиграмм сынап болады. Оның буы иіссіз, ал адам оны көп мөлшерде ауамен жұтса, денсаулыққа да әсері бар. Ал лампа үй ішінде сынып қалса, 15 минутке бөлмеден шыға тұрған жөн. Онан соң сол аумақты дымқыл шүберекпен тазартқан абзал. Пайдаланылып болған шамдар залалсыздандыруға жіберілуі тиіс. Есть три. Астанада оларды қауіпсіз етіп, залалсыздандыратын үш құрылғы бар. Халықтан жиып алып, сынаптың халыққа қауіп төндірмеуін қамтамасыз етеді. Алдағы уақытта бұл құралдар не қайта өңделетін болады, не жерге көміледі. Өкініштісі сол, кей адамдар контейнерлерді бұзып ақтарады екен. Ал онда қауіпті болуы мүмкін сынапты шамдар сақтаулы. Еріктілер қоғамға әлі түсіндіру жұмыстарға жетпейді. Индира Жылқайдарова, Артем Злобин, 7-арна.